Assalamu alaykum sayohatchilar qavm. Bugun miniki 2-shilde biz Xromtaudan Jaman jil men Aqtobega qaray barib jatırmız. Jäne de bugun biz ben birge Qaraqalpaqstandan kelgen sayohatchi jigit bawrımız Alimbek couchsurfing arqılı meni tawıp alıp ne 2 gün qondı. Sonau Kafkaz bin Resiyde aralap, şimdi Kazakistan'a geldi. Rahmet başınızda. Kazakistan'a buradan şaktı. Tülümüz, medeniyetimizde bir halkımız. Hemmege selam Kazakistan halkı. Hemmege degen varlığına degen. Sinonim Karakalpak şadı. Özünde tanıştırıp ketsen, neşe desin, nemen aynalsasın, kaygaladansın. Мен өзім Нөкіс қаласынанмын. Ағылшын тілінен мұғалім болып жұмыс істеймін. Кегейлі қанегелестірген мектепте. Қазір саяхат жасап жүрмін. Ресейде, Қазақстан бойынша, Ақтөбе қаласында. Сол Дәулет ағайымыз маған жәрдем берді Couchsurfing арқылы. Әмеңізге рахмет айтып қаламын. Бұл негізі сен бірінші саяхатың, иә? Иә, бірінші саяхат. Өзім айтшыр, қашан шықтың? Kay yerlerde boldun. Kança gün uzun sayahattasın? Uzun bugün 19-cü gün sayahatımın benim en birinci sayahatı sol Karakalpak'a betten bastap Qoңырат Karakalpak'a ondan sonra Маңғыстау облысына өттім. Бейнеу қаласында болдым. Маңғыстаудан соң Атырау қаласына барып, Атырау қаласында да Couchsurfer бар. Бекболаттың үйінде болдым. Сондай Couchsurfer болды. Сосын Ресейге Астрахан қаласына өттім. Астрахандан Калмыкия республикасына, Дагестан, Чечня, Ингушетия, Северный Осетия, Владикавказда болдым. Одан соң және Кабара-Балкан республикасына, Ростов-Дон қаласында да болдым, бірақ мен кеткеннен 2 күннен соң Ростов-Дон қаласында сол Вагнер дегендер сондай патрат болып шықты 2 күн. Әуметім келген екен. Сосын Воронежде болдым. Москва облысында, Ярославлда болдым. Ярославлдан Нижний Новгород. Одан соң Татарстанда да болдым. Татарстаннан Оренбургқа келіп, Ақтөбе қаласына облысына өтіп кеттім. Мінекей, қазір Қазақстанда саяхат етіп жүрмін. Негізі бұл саяхатқа шығуға не түрткі болды, не себеп болды, қалай жиналдың, соны айтып жіберсен, неге жалғыз шығуды жөн көрдің, неге автостоппен? Болады. Мен өзім Couchsurfing деген программаны пайдаланып бастағанда, сондай өзі азлау бюджетпен, азлау ақшамен шыққан саяхатшыларды, автостоппен шыққан саяхатшыларды көрдім. Олар маған айтатын еді, мен саяхат етіп көрмедім деп айтатын. Қазақстанға да шығып көрдім деп үстімнен күлетін еді расы. Бұлмай енді сондай айтатын еді, мен болғанда саяхат жасайтын едім деп. Солардан тәжірибелерді үйреніп, мен ақша жинап жұмыс істеп, сол бұл жазда саяхат етуге қарар еттім. Себебі біздер постоянно қанша уақыт жұмыста, барлық уақыт жұмыста боламыз, жұмыс. Сол саяхат етсе өзі дүниеқарасыңыз да кеңейеді. Сондай өзім жораларыма да айтып көрдім, бірге шығайық деп. Бірақ сондай ешкім келіспеді ме? Жолдас табылған жоқ. Содан соң жалғыз шығуға қарар еттім. Бірақ енді саяхатшылар жолда ұшырасады тар қалада. Мысалы үшін Дагестанда да Ресейдің саяхатшыларымен ұшырасып, солармен де сәулетте болып бірге саяхат жасадық. Әмме уақытта жалғыз емеспіз, біз сізбенмен болып бірге. Қалай негізі жалғыз жүру қиын емес па, қорқынышты емес па? Жоқ, ең бастысы сол автостоппенен саяхат еткен уақытта күндіз күні жүру керек болады. Кеште көбінесе саяхат жасамаймын. Сол бір қаладан екінші қалаға өткен уақытта хәмме уақыт, барлық уақыт күндіз күні саяхат етуге тырысамын. Стереотип бар ғой, ресейліктер орта азиялықтарды жек көреді деп, шовинизм, жаңағы национализм дегенді көрсетіп, сондай оқиғалар болды ма сенде? Саған деген бір жоғарыдан қарап, немқұрай қарап?
Мен туурсын айтсам, биздин жоралар айтатын эле Москвага барсаң, Мескеуге барсаң сондай булатын болуу мүмкүн деп көп Ресейде ондай Орта Азияктарга төмөн карайт деген булатын эле, бирок Ресей бул жүдө үлкен мемлекет экен. Бума сондай ар түрлүү народ халыктар бар, мисалы үчүн Кавказда менде бума айтаган, бума ондай болгон жок. Адамдар жүдө меймандос, так добрый, хамме жардам берди. Әсіресе сол Дагестанда, Чешняда оман көп жәрдем берді маған. Енді Москва тараптарда болса да ондай жергөрушілік болған жоқ. Оман менде ондай ақпалдарға ұшырамадым. Зор, тәрбиесі. Менің де ойымша негізі сол саяхаттап көргенімде жалпы жаман ұлт жоқ. Жаман ұлт жоқ, кейбір жаман адамдар болады, бірақ барлығы сен өзіңнің көзқарасына байланысты. Егер өзің бүкілін жаман десең, сол жаман адамдарды кездестіресің, иә? Егер жақсы көзбен қарасаң, ашық болсаң, онда саған тек қана жақсы адамдар кездеседі. Біз Қырғызстанға, Өзбекстанға шыққан кезде де бізге айтқан, ойбай, өзбектер қазақтарды жек көреді, қырғыздар қазақтарды жек көреді, бірақ ешбір маған бір жаман көзбен қараған адамдарды көрген жоқпын. Барлығы ашық, қолдан келерін береді, көмек көрсетеді, ашық жүзді. Өзбектер мысалы тіпті маған ұнады. Өзбектер, қарақалпақтар, ойнаққа дейін де бардық қой, Нүкістен де өттік. Керек десең, маған Мәскеу қаласында болған уақытымда сондай каучсерфингде сондай жағдай болды. Өзі жаңағы орыстың өзі үйінде емес, сонда да үйінде болмаса да маған үйде бола ғой деп жәрдем беретін адамдар да болды керек болса. Үйі бос болды ма сонда? Яғни үйінде ата-аналары бар екен, мен саған өзім жәрдем беремін. Өзі Грузияда жүрген екен, Тбилисиде. Сонда да жәрдем берейін деп каучсерфингде Мәскеу қаласында маған сондай ата-анасының үйінде бола ғой деп те жәрдем беретін адамдар болды. Негізі мысалы біздің қоғамда көпшілігі ойлайды, саяхаттау, басқа елге шығу бұл үлкен қаражатты, үлкен ақшаны қажет етеді деп. Сен мысалы уже үшінші апта болды ғой саяхаттап жүргеніне, қалай, қымбат па екен, көп ақша кетті ма, соны айтып жіберсең. Енді көп адамдар айтады, көп ақша керек саяхат жасау үшін деп. Негізі көп ақша емес, жетерліше ақша керек саяхат жасау үшін. Мысалы үшін үш нәрсе керек болады. Негізінде сіздер саяхатшыларда қағидасы ең бірінші, яғни А точкадан Б точкаға өту үшін транспорт керек болады. Мысалы үшін ең бірінші саяхат дегенде, яғни движение, қозғалу. Ал екінші тұруға жер керек болады. Мысалы үшін жасап сол кеште тұрып қалуға жер керек болады. Үшінші жеуге, тамақтануға керек болады ақша. Енді бұл үшеуін шешу үшін транспортқа көбінесе ақша керек болады, поезға, таксиге, автобусқа керек болады. Енді біздерде автостоп ондай дамымаған, бірақ Европа жақтаға қарасақ, оларда автостоппен көп саяхат етеді. Сондай біздерде саяхат етсе болады, түсіндіріп, менімше елі де дамиды деп ойлаймын, саяхат етіп көрсе. Сол транспорттан автостоп арқылы саяхат етемін, ақшаны тежеу үшін. Екінші сондай кеште тұрып қалатын жер керек болады, онда каучсерфингден пайдаланамын. Бір уақытта сондай интернетте, Фейсбукта саяхатшылардың группалары болады, сондай жәрдем ететін адамдар болады. Ал енді ең жаман жағдайда мен өзім егер еш табылмай қалатын болса, мінекей рюкзакта бар палатка, матрас, әмме нәрседен пайдаланып сондай көшеде тұрып қалатын уақыттарда болады. Ал енді үшінші тамақ жеуге келетін болсақ, менде ондай қиыншылық болған жоқ. Тамаққа жетерліше ақша болса, менше саяхат етсе болады. Көшеде тамақтанамын өзім. Сол 3 сағат болса, арқайын саяхат етсеңіз болады. Жаңағы ақшадан басқа, автостоптың плюстарын айтып кетсен. Мысалы, тегін болғаннан баста, неге автостоп, неге ол ең жақсы, ең тиімді қозғалыс және саяхат түрі деп ойлайсың?
Енді мен өзім ең бірінші автостопты бастағанда торсы өзім де қолайсыз сезгенмін. Себебі ол ақша беруім керек деп ойлағанмын. Бірақ негізінде автостоп тек қана құры бипул саяхат ету емес. Бұл сол айдаушыларменен сол өзі жергілікті адамдарменен танысып, соларменен дос болып, сол жергілікті мәдениетті адамлар қалай жасап жатыпты, соларды білу үшін де көп пайда береді. Яғни автостоптың ең басты бұл мақсаты бұл ақшасыз барудан қысқары және адамдармен сөйлесіп сондай дүниеқарасы кеңейтесіз сөйлесіп нағыз жергілікті халықпен араласып тұрмыстарын білу. Мен де өзім көп автостоппен саяхаттағанмын, соның үшін мен де азыр көп контакттарын алып азыр кешеге сол WhatsApp-та сөйлесіп тұрамын, уже дос болып қалғанмын водительдерменен. Бізде автостопта мен мысалы өзім Қырғызстанға бардым, Ақтауға бардым және де Грузияда біз сәл автостопты көрдік. Меніңше бұл тағы бір жақсы бір плюсы, бұл автостоп кезінде сен өзіңді максималды еркін сезінесің. Өйткені сен мысалы қайтатын бір үйін жоқ, любой жерден, любой бағытта жүре бересің, андай сынып қалатын машина деген жоқ. Тек қана сен жол болды, сен максималды еркінсің, не қай жаққа барарыңды өзің білесің және де осы жақсы адамдарды сол автостопта кездестік. Біз әлі де араласамыз кейбір адамдармен, олар барынша саған көмектескісі келеді, осы жолда жүргенде тамағыңды да алып береді, ақша бар десең де олар саған көмектескісі келеді. Енді негізі мақсат ары қарай жоспар қандай? Қандай мемлекеттерге барғың келеді? Тағы да қанша ай саяхаттайсың? Жоспарларыңды айтып кетсең. Мен өзім қазір жұмыстан өзім 56 күн демалыс алғанмын. Сол 56 күн ішінде, яғни 2 ай ішінде мен өзім визасыз мемлекетте болады. Енді өзім Өзбекстан пұқарасы болған себепті ондай көп мемлекеттерге шыға алмаймын. Еуропаға қазірше сол ең бірінші виза талап етілмейтін мемлекеттер, яғни Қазақстан, Ресей, одан соң Моңғолия, Әзербайжан, Түркия, Қырғызстан, одан соң Сауди Арабияға да бару ниетім бар. Құдай қаласа кейінгі апталарда әлі барынша осы мемлекеттерде саяхат етіп қалу. Және бір айтып өтетін нәрсем, сол саяхат етуді қалесеңіз, бұл тәмі уақыт адам жұмыста болады, өмірдің кәшпішілерімен болады. Сол бір саяхат етіп көрсеңіз, бір уайымдарды ұмытып өзіңізді бір еркін сезесіз, әмі адамдарды шотасыз. Сол насихат беремін саяхат етіп көруге, қоңыз мемлекеттерге ең болмағанда. Сол біздің мақсат пландар әзірше. Ал қазіргі осы бүгінгі саяхатында сенің жоспарың қандай? Қай елге барасың? Мысалы Қазақстанды өтіп қайда барасың? Осы 56 күн әлі бір жарым ай алда бар ғой сенде. Сол бір жарым айда қандай мемлекеттерге барасың? Үзбездікте, иә. Мен әзір Ақтөбеден Оренбургқа бара жатырмын. Одан соң үшін кейін Москваға барамын. Москвадан Санкт-Петербург қалаларын көрген жоқпын. Санкт-Петербург, одан соң Белоруссияға да маған виза талап етілмейді. Сол Белоруссияға да Минск қалаларына да айдап қайта жақпын. Одан соң уже айдың орталарында сол Дубай қаласынан бір-екі апта айдап қайту ниетім бар. Одан кейін Ресейдің Востокқа, яғни шығыс тарапқа, Владивостокқа шекем барып қайту ниет бар. Одан соң Берман Иркутск қаласынан Моңғолия тарапқа өтіп, Моңғолиядан Улан-Батыр қалаларын көріп қайту план. Одан кейін бері қарай батыс шығыс Қазақстанға өтіп кетіп, Алматы, Астана қалаларына барып, одан Бішкекке өтіп кетіп, сондай пландар бар. Бішкек. Негізі сен осы саяхатты жоспарлаған кезде
сол саяхатқа дайындаған бюджетін қандай, егер не секрет болмаса, қипия болмаса, я қанша долларда айтсам болады, теңгемен айтсам болады, примерно қанша ақша мен шықтым, ну, ақша мен дайындадым сол саяхатқа. Турсын айтсам, мен өзім виза картасында өзім алып жүргенім, саяхатқа шыққан уағымда 1000 доллардай алып шықтым мен. Сол саяхатқа шыққанда енді керек болып қалса, енді Übet'ten akşa aldırtım mümkün, bırak sol bücette şamalap alıp çıktım, 1000 dolar. Hazır, ortaşa esepen bir hafta sayıqatına kança akşa gidiyor? Bir haftanın içinde ya. Ya, bir hafta, bir jeti günün içinde. Bir jeti günün içinde, şimdi bu her türlü, misal için, ben özüm günlük bücetim, bir günde, misal için, 15-10 dolar bir vaxtları 20 dolar ketip kalmam mümkün bir günde. Bir hafta da benim şey 60-70 dolar ketip mümkün. Bundan da az ketip mümkün, o situasyona karaydı. Ya, ya, ya. Mesela, hazırki 3 haftada olsa, ötüp çıkan yolunda kança akşa getirdin sen? Sanadın mı? Ha, ben kursu hesaptağan yoktum, bırak şama benim özüm de aytalamın. 200 dolarga şamalas kettim endi hazır. 3 hafta boyu ya kançama memleketti aralap 200 ak dolar getti ya. Maskara kançama yer gördün, kançama el gördün. Себеби гостиницада турган жоктун, биринчиден гостиницага көп кетеди акча, сондай хостелдерге көп кетүү мүмкүн. Мен сол кашсерфингде пайдаландым. Сосын транспортта поездга билесиз, таксиге акча көп кетеди. Автостоп менен саякат жасанып сол шаптанын ичинде мен айта алам, көчөдөн тамактанган өзүндө сол 200 доллар кетти. Сен осы өзү менен бирге палаткам бар дейсин, э? Иә, иә. Осы 3 аптада палаткада канча рет кондуңуз? Палаткада мен так Бейнеу қаласында да бир таныс болду, сондай сол үйдө конганмын Бейнеу қаласында. Осын Бейнеу қаласынан Атырауда каучсерфингден пайдаланғанмын, Атырау қаласында болып. Ресейге өткеннен Атыраудан Астраханға шеген саяхат еткем. Ол жерде де каучсерфингден пайдаланғанмын. Сосын Дагестанда, Махачкалада да амбассадор бар, яғни каучсерфинг. Ол жерде де болғанмын. Тек мен Владикавказда Грузияға өтуге әрекет еткен уақытымда сол шекарада қап қойғанмын, нейтральный зонада. Себеп Грузияда өткізбей қалған. Бізде де Өзбекстан қараларын өткізбей тұрды, не себептен білмеймін. Сол уақытта ілашсыздан ол жерде гостиницада жоқ еді, ілашсыздан палаткада қалып қойып, жамбыр жауып, сонда да бірақ палатка асырап қалған мені нейтральный зонада. Сосын мен Владикавказдан сразу Москваға кетіп қалғанмын. Москвада да Ажапамның үйі бар еді, Ажапам сол жақта жұмыс істеп жатты. Сол жерде болғанмын. Сон Қазан менімше көп болмағанмын, қысқасын айтқанда 3-4 рет, 2-3 рет, 3-4 рет палаткада қалғанмын. Оренбургта кеше кірет. Мен негізі осы саяхаттап жүргенімде Өзбекстанның Қарақалпақстанның азаматтарын көп көрмеймін саяхаттаған. Көбінесе ол азаматтар Өзбекстан, Қарақалпақстанда жұмыс бабымен жүреді де, бірақ саяхаттамайды. Сен жазған кезде мен қатты таң қалып, қатты қуандым. Өйткені жаңағыдай, сен сол Өзбекстан мемлекетінің бірінші азамат болдың да, саяхаттап жүрген. Сол жағын айтып жіберсең, неге солай, неге аз саяхаттайды, және де онымен ол мәселені қалай шешуге болады, қалай саяхаттауға болады? Бұл жүда жақсы сұрау. Себебі мен Ресейде болған уақытымда сол границада көп жұмысшыларды көремін. Сол рюкзагымды қарап, көп адам ойлайды жұмыс жасауға бардым деп, жоқ, мен саяхат етіп баратым деп айтамын. Себебі саяхат етіп алған адам аз, торысын айтатын болса. Ең басты себебі болатын болса, саяхат етуден қорқады көп адамдар, жұмыс жасайды, себебі көп ақша керек деп ойлайды біздерде. Хәмде ондай саяхат дамымаған бізде де. Не себептен саяхат ету керек білмейді. Мысалы үшін пайдалы тәрептерін, адаммен танысасын, көп жерлерді көресін, өмірде көп мәселелерді үйренесің саяхат жасасаң.
Sol bas sebebiyle boylayman. Benim şey sol. Akça jetpeydi deyip korkadı çok adamlar. Негизи булай өзүнүн ортанда араласатын жораларында саякаттайтын адам барбы? Саякатка чыккан сол каракалпактар. Каракалпактардан. Каракалпактардан я бар. Мисал үчүн бегеле саякатчылардан Бактияр Серикиев бар, өзү да сүрөтчү. Тайланд калаларында сондай Азияда көп саякат жасаган. Karakalpaklar arasında osu sayahatı nasihattau, sayahat jaksı damısın, tarasın degen kalavın niyetin var mı onday? Ya, ben aytamın sol Karakalpak halkına da sol korkbay, akşa jinap olsa da jetelişi sol sayahat etip görün, sebebi adam sayahat etip görüp bir akvaryum bolatığın bolsa, misal üçün, akvaryumun içinde balık bolatığın bolsa, sol balık oylaydı o. Men busu qara jer bar ekan dep. Yani okean bar ekan bilmeydi de. Sonda eğer sayahat jasasa sol okeanga çıkkanda özüm köp nerselerdi körüp, ömirine payda beret dep oylaym. Adem aytın, adem aytın. Negizi osu sayahatında bir özün üçün bir angargan oyların boldu ma bir anday insight dedi ko insightların ma mına bulay emes bulay eken degen bir wow deytindi bir oqiqalar nemese oylar keldi ma sağan endi men oylatgun edim sayahat etpesten aldım mende qinalıp qalatgun çıqarım dep oylatgun edim ayba bari bir şetel qoy sonday bilmeytgun adamlar dep biraq çıqıp görsem sonday hamma da so bizlarga o'xshab yasab yotgan odamlar bunday agar o'zing bir narsa yomon bir narsa istab qo'ymasang so hech kimning hech kim bilan jumusi yo'q so yuraverasin bunday hamma da odamlar sayohatchilarni ko'rsada yordam beruvga harakat etadi sonday so tang qolgan narsalarim so bo'ldi o'sa hozirgi vaqtda sen bolgan yerlerden bir top 3 yerde aytçı. Top yer ma? Ya, top 3 yer. Men qaytadan bargım keletindey degen yer. Qorsun aytatgan bolsam, eng birinchi Qazaqstan bo'lsa sahnat sebebi men sayohat etgan vaqtimda umuman chet elda yurganimni sezgan yo'qman rasta. Sebebi umuman tilimizga o'xshas, qozoq tilini o'zim qozoqcha sol Qoraqalpog'istonda yurganimni sezdim. Sebebi tilimizda hamma narsa ko'p. Madeniyatımızda, örf adetlerimizde ұқсас. Сол Қазақстан әлбетте бірінші орында маған себебі жақын халық болған үшін. Және топ жер болатын болса мен айтамын. Дагестанда маған қатты ұнады. Тау табиғаты жақсы, Каспий бойында адамдары да добрый. Одан соң Чечня. Чечняда да автостоппен саяхат жасаған уақытымда менде ума қиыншылық болған жоқ. Адамдар жәрдем береді, ол жерде добрый. Сондай Чечняда жүрген уақытымда бір қызық оқиға болды. Менде сол автостоппен саяхат жасап жүргенде қорқуыңыз мүмкін, ол жерде баяндидар бар, ол Чечня ғой. Атып кетуі мүмкін деген жағдайлар. Менде бір оқиға болды. Сол автостоппен машина тоқтады, һәм сондай пистолет көрсеткен адамдар болды. Ондай қорқытқан жоқ. Мен пистолет көрдің бе деп мындай көрсетті. Бірақ ешкім атып кетпейді, қорқпай-ақ қойын, ол жақта құрдан-құр неғып атпайды. Әлбетте шортикта сондай затта жүрмеңіз керек, ұзын неде киіп, мәнуәні ұрпадеттен құрметтеп жүріңіз керек болады. Сол жүрген уағымда қарасам, маған сержант болып шықты, ол маған көрсетті. Ондай қапсыз емес, егер саяхат етсеңіз, керек десеңіз Чечняда сондай. Demek top yer hazır şey mağın sol oldu. Kazakistan top number one, number second Dagestan, Çeşne. Mağın olağın yerde sol oldu hazır şey. Eğer barıp başka yerine varsam, özgürüm mümkün. Aha. Bırak Kazakistan top one, stays. Sol, aytatı onun, Karalpakistan halkına, Kazak eline sol.
Eğer de otpuskta bolsanız, demalısta bolsanız, bir 2-3 hafta bolsa da Qarabağstanğa sayahat jasap körin, sonday Nöksge barın, Sovetski muzey bar bizlerde, eñ tanıqlı muzeylerden. Jäne Moynak qalasına barıp körseñiz boladı, kemeler. Albette Couchsurfing'de kelseñiz men barman. Instagram'a da tak подписаться басып койсаңыз болады. Маған Instagram'ды белгілеп қойсаңыз. Ия, белгілеп қойсаңыз. Сол албетте келсеңіз, жәрдем беруге мәслихат сұрасаңыз, әрекет етемін. Келсеңіз, саяхат жасаң Қарғапақстанға келіп көрін. Сол демалыс уақытында саяхат етіп көрін. Албетте қоңыс елдерге болса да, өзіңіз пікіріңіз, дүние қарасыңыз өзгереді. Гарантия айтамын, 100%. Дүние қарасыңыз кеңейеді сіздің. Көп достар арттырасыз. Хәммеге айтарым сол, хәммеге рахмет. Мінекі біздермен болған Қарақалпақстаннан келген саяхатшы Әлімбек Мырза, Әлімбек бауырымыз. Әлімбекке тек қана ашық жол тілейміз. Қайда жүрсе де жолын ашық, жақсы адамдар кездессін. Әр бір сен барам деген шекаран алдынан ашылсын. Рюкзагын қасында, солай мемлекеттен мемлекет аша бер өзіне. Мінекі біз саяхатқа шықпай, саяхатшы адамдарды Couchsurfing арқылы кездестіріп жүрміз. Бұл өте пайдалы әлеуметтік желі, жаңағы саяхатшыларға арналған. Ең біріншіден сіздер көмек бере аласыңдар, Қазақстанның қонақжайлығын көрсете аласыңдар. Екіншіден бұл жаңағы өзінің санаңды кеңейтіп, басқа адамның көзқарасымен сөйлесіп, оның хикаяларын естіп, әңгімесін тыңдап, солай мотивация алуға болады. Жақсы бір дос кездестіруге болады. Кейін мысалы мен уже Нүкіске баратын болсам, уже білемін, о, Әлімбек анда, Әлімбекке звондап жіберу керек деп. Мінекі біздің де кеңесіміз бұл: саяхаттаңыз, қайда болмасаңыз да ең бір ауылыңызға жақын жер болсын да саяхатқа шығыңыз. Көрші қалаға, көрші мемлекеттерге, шекара бұл сіздің тек қана басыңызда, және де ол шекараларды кеңейту керек. Рахмет. Жаңбыр жауа бастады бізде. Мінекі Әлімбекті шығарып салуға келдік. Орынбор трассасына, Орынборға барып, одан Мәскеуге барады. Рахмет сізге көп көп трассаға шығарған үшін. Жолың болсын. Жерден автостоптан кету керек. Бізде біз сен рөлінде де болып көрдік қой біз. Трассада да тұру оңай емес. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қош. Рахмет.